Еліміздің көлік нарығында суға батқан көліктер пайда болмай ма? Автокөлік сарапшылары әзірге алаңдаушылық жоқ дейді. Айтуларынша, суға кеткен автомобиль көп емес, тіпті қызыл судың астында қалған темір тұлпарларды анықтау да оңай деп отыр. Басты белгі қарғын су өз ізін қалдырады. Елімізде ауқымды су тасқынының салдарынан үйлер жеке заттарға ғана емес, көліктерге де зақым келді. Судың тоқтаусыз ағысына тосқауыл қою қиынға соққан анық. Сарапшылар көлік сатып алғанда аса мұқият болған жөн деп отыр. Автокөліктің ұзақ уақыт бойы суда тұрғанын жағымсыз иісіне немесе оны жасыру үшін қолданылған күшті хош иістер арқылы аңғаруға болады. Одан бөле құмдардың жинақталып қалуы мен кір және тот басуы секілді белгілерге де мән берген жөн. Бағасы өз деңгейіндегі машиналардан арзанырақ болуы ықтимал. Суға батқан көліктердің саны елдің автокөлік нарығына ауыртпалық жүктейтіндей көп еместігі тағы бар. Если вдруг вы захотите приобрести... Егер сіз кенеттен нарықтан төмен бағаға сатылатын көлікті алғыңыз келсе, міндетті түрде мұқият қарауымыз керек. Мен суға батқан көлікті сатып алуды мүлдем ұсынбаймын. Менің ойымша, Қазақстан нарығындағы автокөлік құнына айтарлықтай әсер болмайды деп ойлаймын.